Күн жарық болсын. Армысыздар, ізгілікке ісі бейім жақсылыққа жаны құмар жерлестер. Әр таң сайын сәттігін болсын бағдарламасы өздеріңізге жағымды жаңалықтар мен көңілге қонымды ақпараттар легін сынат. Әрі әр түрлі мәселелер құлазытып, алаңдатып жүрсе, бізді көріп көңіл күйлеріңізді бір көтеріп алсаңыздар болады. Ал ол үшін әріптесін біз екеуміз барымызды салатын боламыз. Бастысы сіздер арнадан алыстамаңыздар. Күнделікті жоспарларыңның бірі қалмай орындалуы үшін адам бойына біраз энергия қажет. Көбіне осы қуат жетпегендіктен жарты жолда қалып қойып жатады. Ал ол үшін не істеу керек, Еркеғали? Әрине, бойға күш, ойға қуат жинау үшін ұйқыдан тұра салысымен таңғы жаттығуға бет алу керек. Біріңізге үйдегі бір гимнастикалық дене қозғалыстары ыңғайлы болса, біріңіздің денсаулығыңызға аулаға шығып, таза ауамен тыныстап, жасаған іс-қимылдарыңыз сергектік сыйлауы мүмкін. Қайсысын таңдасаңыздар да, әйтеуір таңғы жаттығу жасауға әрекет етсеңіздер болды. Ал әрекеттің нәтижесі әрқашан берекет. Осының айтқанын істейікші, бір жаман болсын деп айтпайды ғой. Жаттығуға кірісейік онда. Қайырлы күн, достар! Бүгін біз сіздермен тағы да жаттығу жасаймыз. Яғни бүгінгі бүгіміз біздің жаттығулар аяққа статикаға және де қолға статикаға арналған. Яғни бастайық, сіздерге күндеріңізге сәтті күн тілейміз және де мықты жақсы көңіл күйде болыңыздар. Кеттік онда. Сәл отырамыз, яғни дізені сәл бүгеміз, осы қалыпта статикада ұстаймыз, қолымызды алдыға созамыз максимально, яғни осы қалыпта яғни біз 8 секунд тұрамыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Аяқтаймыз. Жақсы, енді келесі осы жаттығуды қиындатамыз. Яғни бұл жаттығудан кейін аяқты жаңағы қалыпқа келтіреміз. Қолды алға қарай созамыз. Яғни бір қолды артқа қарай жібереміз. Орнына қайтып келеміз. Сол қолды кезек-кезегімен. Яғни дәл осылай 8 рет жасаймыз. 4, 5, 6, аяқты бүкіл қалпында сақтаймыз. Жақсы, аяқтадық осымен. Енді осы жаттығуды біз тағы да екі қолмен бірге жасаймыз. Аяқты тура сол қалыпқа келтіреміз, яғни жанынан көрсетейін сіздерге. Яғни аяқты бүгеміз, қолды максималды түрде алдыға қарай созамыз, артқа қарай жібереміз, созыламыз. Алдыға қарай жібереміз, артқа қарай, алдыға қарай созыламыз. Дәл осылай асықпай жұмыс жасаймыз. Бізде бұл жерде иық жұмыс істеп жатыр. Қолдың мышцалары және аяқтың мышцалары жұмыс істеп жатыр. Жақсы. Келесі упражнение бізде, яғни созылуға арналған, яғни қолымызды екі жаққа максималды түрде созамыз. Осы қалыптан, яғни қарама-қарсы аяққа жеткізуге тырысамыз. Кеттік. 1, 2. Яғни максималды түрде еңкейеміз. Қолымызды аяққа жеткізуге тырысамыз. Бұл жерде өте жақсы созылуымыз керек. Яғни сезініп, арқа мышцаларын және де қолдың бұлшықеттерін сезінеміз. Жақсы, осымен аяқтаймыз. Күндеріңізге сәттілік, аман сау болыңыздар. Әрқашан да спортпен айналысыңыздар, мықты болыңыздар. Ақсәуле, сен жақын арада жаңа үйге қоныстандың, қонысың құтты болсын онда. Иә, рахмет, рахмет, бірақ бар ғой қазақта жақсы сөз бар ғой. Кедей болсаң көшіп көр деген, құрсын, заттарым көп, бір үйден екінші үйге көшу деген қиын шаруа екен ғой. Иә, енді түсінемін сені, өзімде көшкенім аз емес. Соның ішінде осы әйел адамдар бір алуға болатын заттарды да, болмайтын заттарды теріп әкете береді, тоқтата алмайсың. Өзімнің анам осы жақында көшкен кезде көшеттегі гүлдің өзін тастыпты ғой. Соларды тастап кетейін бе деп болмағанда. Еркеғали, оның не деген қатыгез адамсың? Мен мысалы сенің анаңның орнында болсам, мен де саған тастатпас едім. Біле білсең, дәл осы көшеттегі гүл болсын, терезенің көзіндегі гүл болсын, соның бәрін жапырағын сүртіп, суарып, баптаған сайын әйел адамда құлпырады. Оның үстіне гүлдер біздің сырласымыз. Мәселен, ер адамдар үшін талығу қаншалықты міндет болса, біз үшін де терезе алдына гүл егу арқылы өзгелермен терезеңіз теңесетін тәрізді көрінеді. Енді түсіндім. Өсімдік өсірудің де өскелең ұрпаққа үйрететіндей бар дейсің ғой. Бірақ өсімдік өсірудің өзіндік бір қағидалары, ережелері болады.
еркеғали. Енді оның әдісін білмесен, әбігерге түсесін, жөнін білмесен, жүкен жұқарат дегенде. Енді оны бізден көрі осы биолог маман жақсы білетін сияқты. Енді олардың зертханасында өсімдік баптаудың тәжірибелік жолдары іске асырлады. Тіпті ол жерге тілшімізде барып қайтты. Қайырлы таң, құрметті қарағандылықтар. Бізде гидропоникада топыраққа және де суға өсірілген бұл екі түрге бөлінеді. Яғни біз топыраққа сәндік өсімдіктерді өсіреміз, бархатты гүлдерін. Ал келесі кезекте бізде губкамен суға өсірілген, бұл жерде бізде лассалатный листья жаңағындай. Бұларды біз асханаға жіберетін боламыз. Қазіргі біздің жұмысымыз, яғни бұл жерде жасанды емес, тірі гүлдер. Бұнда бізде топырақ өсірілген эхивелия гүлі. Яғни біз бұларды не үшін жасаймыз? Қазіргі таңда қолданысқа ие, декоративный өсімдіктер бізде көп сұранысқа ие. Келесі кезекте бізде қабырға гүлдер деп аталады, яғни мұндағы әрбір кішкене қалташада тірі гүлдер отырғызылған. Осы кішкентай горшоктағы гүлдерді біз осылай үлкен түрінде отырғызамыз. Яғни бұл бізге сәндік үшін қажет бөлме өсімдіктері. Мұнда бізде ультракүлгін сәулелер арқылы, яғни гүлдерімізді осылай жоғарыға сол үшін орналастырамыз. Яғни бұл гүлмен айналысу бізге психология жағынан да және де экология үшін де өте қажет. Сондықтан сіздер де бос уақыттарыңызды пайдалы іске арнасаңыздар болады. Осымен менің айтарым тәмам, сіздерге сәтті күн болсын. Енді Еркеғали, өзің де білесің, қалада тұрған соң қала тұрғындарының көпшілігі таңертең тұрып, апыл-ғұпыл асығыс үйден шығып жатады. Соның бәріміздің делікші жіберетін қателігіміз ол асығыстық. Асыққан шайтан ісі дейді. Сөйтіп асығып жүріп, көбінесе мынау түрлі электротехникасы болсын, үттік болсын, жаңағы пештерді тоқтан ажыратуға ұмытып кетеміз де, соның арты енді жаман оқыс оқиғаларға алып келіп жатады. Я тіпті амалсыздан үйге 5-6 жасар балаларында тасап кететіндер бар. Олардың да өрт құрсауында қалып қоймауына кім кепіл? Менің ойымша үйтіп тәуекелге барудың ешқандай қажеті жоқ. Сақтық шаралары әрқашан қолданылу керек. Я енді Еркеғали бетін аулақ қылсын әрине. Десе де үйде өрт шыққан жағдайда бірінші өзің қандай әрекеттер істер едің? Енді өрттің үлкендігі қатты бір ауқымды болмаса, онда өз қолыммен өзім жалғыз әрекет етіп өшіруге тырсам, енді су шашып, жастық лақтырып дегендей. Енді кішкене үлкен ауқымдырақ болып жатса, онда көрші қолаңдарға қауіпсіздік жағдайын барлығын ескертіп, 101-ге хабарласып, ондағыларға жаңағы ненің қалай жанып жатқанын барлығын ескертіп айтатын боламын. Енді бұл менің кішкене бір біліп естіп көргендерім ғана. Міне, Еркеғали, сол үшін де біздің тілшілеріміз осы өрт оқиғалар кезіндегі қауіпсіздік шаралары туралы пайдалы бір сюжет дайындапты, сақтасаң сақтайды дейді. Апат айтып келмейді, сол себепті әркез дайын жүрген абзал. Күнде өзіңізбен өрт сөндіруші құралды арқалап жүрмесіңіз анық. Олай болса, тілсіз жаудан қалай сақтану керек деген тарқатайық. Өрттің ауқымы кішкентай болса, крандағы сумен, болмаса қалың дымқыл матамен өшіруге тырысып, ғимараттағы барлық тоқ көздерін ажыратыңыз. Егер өрт көп қабатты үйіңіздің төменгі қабатынан шықса, ғимараттың жоғарғы қабатына немесе төбесіне шығып көмек күтіңіз. Далаға шығу жолдарында от болмаса, тез арада ғимаратты тастап шыққан абзал. Өрт шыққан аумақтан өту үшін синтетикалық киімдерді шешіп, орнына жүн немесе мақтадан тігілген киім кию керек. Киімдерді сулап, басыңызға ішік жейде, орамал сынды қалың дымқыл жамылық жабыңыз. Дәл осылай мұрныңыз бен аузыңызды да жабу керек. Ол түтіннен уланып қалудың алдын алады. Пәтерден шықпас бұрын есіктің ар жағында оттың бар жоғын тексеріңіз. Ол үшін есікке жақын барып, оның тұтқасы сияқты металды жерлерін ұстап көріңіз. Ол ыстық болса, есікті ашпаңыз. Керісінше есіктің саңылауларын дымқыл матамен бітеп тастаңыз. Есіктің бер жағына су шашыңыз. Өрт шатырда немесе жертөледе шықса, өрт сөндірушілерді шақырып, олар келгенше өрт шыққан аумаққа апаратын есік терезелерді, люктарды жауып тастау керек. Сонымен қатар киіміңізге от дегенде жүгірмеңіз. Ол оттың одан сайын өршуіне әкеледі. Одан да киімді шешуге тырысу керек. Болмаса еденге жатып аунау керек. Егер жаныңызда адамның киімі жанып жатса, оны өшіру үшін үстіне дымқыл мата жабыңыз. Өрттің алдын алу үшін не істеу қажет? Үйде темекі шекпеңіз.
толық сөндірілгеніне көзіңіз жетпей, терезеден лақтырмаңыз. Тамақ істеп жатқанда газ плитасын қараусыз қалдырмаңыз. Электр тоғы мен газ құбырларын үнемі тексеріп жүрген абзал. Қандай да бір ақау барын байқасаңыз, бірден арнайы мамандарға хабарласыңыз. Өртке арналған сатылар мен төтенше жағдайда шығатын есіктерді жаппаңыз. Өрт сөндіргішті қолданып үйреніңіз, және оны отбасыңыздың мүшелеріне де көрсетіңіз. Себебі өрт шыққанда оның нұсқаулығын оқып тұруға уақытыңыз болмайды. Тілсіз жаудың құрсауында қалып қоймау үшін жаңағы айтылған әрекеттерді қолданған жөн. Құрметті көрермен, ескеріп жүріңіздер. Әр қазағым, жалғызым дегенде, әрбіріңіздің өміріңіз біз үшін қымбат. Я айтпақша, Еркеғали, жаңа қауіпсіздік шарасы демекші, мысалы бізде қазір қандай да бір сондай оқыс оқиғалар орын алып жатса, біз адам күшіде, техникада күшіде жетеді. Оның үстіне қазір байланыс телефондар бар. Лезде біреуге хабарласып, біреуді шақырсаң да әйтеуір қолыңда ғой бәрі. Енді бірақ десе де бұрынғы кездері қалай болған екен, маған қызық. Енді осы тұста қателеспесем, бір 18-ші ғасырлар шамасында Семейде бір үлкен өрт оқиғасы болған екен. Енді ол туралы толығырақ сюжеттен көреміз, бірақ сол оқиғадан сабақ алып адамдар, мамандар десек те болады, жаңағы алау тұтанып, түтіннің шығып жатқанын көру үшін 20 метрлік мұнара ойлап тапқан екен. Толығырақ бейне материалымыздан көрсек. жылы Семей бекінісінің аумағында орын алған өрт оқиғасынан кейін қаланы өрттен қорғау туралы мәселе бірінші рет көтерілді. Ақыры 1804 жылы Семей бекінісінің коменданты қала билігіне өрт сөндіру құралдарын өрт сорғысы, күрек, багра, кошманы тапсырды. Бұл құрылғылар қандай болғаны біздерге беймәлім, бірақ сол ғасырда қолданылған. Өрт сөндіру бөлімі де сол дәуірде біртіндеп жасақталыпты. 1867 жылы Семей қаласында алау тұтанғанын, түтін шыққанын биіктіктен қарап дереу хабарлау мақсатында 20 метрлік мұнара, яки ағаш каланча салынды. Түтін арқылы өрттің орналасқан жерін ғана емес, оның қарқындылығында анықтау керек болды. Түтінді көріп, каланча қоңырау соғып, өрт сөндірушілерге шартты дабылдар берді. Түнде фонарь, күндіз түрлі түсті шарлармен. Көк шар аспанға көтерілсе, бұл қаланың солтүстік жағында өрт шыққанын, ал сары шар оңтүстікте өрт шыққанын білдірді. Я, құрметті көрермен, қандай қауіпті жағдайға тап болсаңыз да, ең басты сасқалақтап, дүрбелең туғызбаудан аулақ болу керек. Енді мұны біздің жұмыста бәрін шулатып жүретін ақ сөйле айтпай қойған дұрыс-ау деп ойлаймын енді. Енді өрт шықса өзің не істейді екенсің, құдай білсін. Енді көрермендерге айтатыным, балалармен қоса ақ сөйленді үйде жалғыз қалдыруға болмайды, қауіпті. Еркеғали, біз мұнда өрт оқиғалар туралы айтып отырсақ, әйтеуір сен де маған бір тиісіп, қадалып, мазақтай бересің. Енді жарайды, енді ренжіме, бірақ осы дұрыс айтасың. Негізі психологиялық тұрақтылықтың да бір осында пайдасы зор. Сол үшін де өрт сөндірушілердің қасында психолог мамандар жүреді екен. Олардың да пайдасы, үлесі көп. Я, ал біз осы психолог мамамызды бүгінгі студия қонағы қылып шақырған болатынбыз. Сүбелі сұхбаттан қапы қалмаңыздар. Ал қонағымыз келемін дегенше, балабақшадағы бүлдіршіндердің ойынша өрт сөндіруші деген кім екен? Соны бірге қызықтап көрейік. Өрт сөндіреді. Сосын бүкіліне шу шашат есеп процессіне өртеніп жатса. Құдарда ұзын экранлар болады. Олар жаман жағдай мен төреседі. Үй бұл жанса, ол киет та өрт сөндіреді. Ол батыр бала бал жігіттер, олар бүкіл үй құтқарады. Бізде танцы сразу оларды шақырамыз. Олда таксидің үлкен көліктер бар. Олардың әдемі қып-қызыл киімдер бар. Ия деп шығады. Зон қуандаудан сөз асады. Мен осы кенде солар сақты болғым келеді. Олар өрт сөндіреді сумен. Былай. Бірақ ол үшін көп оқу керек. Биік-биік үйде ұзын сатымен сұғады. Тәтті
ұйқысынан жаңа тұрып жатқан көрермендеріміз болса, тағы да қайырлы таң дейміз. Бүгін бізде студияда қонақта өрт сөндірушілерге психологиялық қолдау көрсетіп жүрген психолог маман Меруерт Сейітқызы. Қош келдіңіз, Меруерт. Сәлеметсіздер ме? Меруерт ханым, өзі жалпы қалай жеттіңіз? Көңіл күйіңіз қалай? Соны сұрап алайық. Тамаша көңіл күйім. Жақсы жеттім, жолым болып тұрған бүгін. Енді сізге қоятын алғашқы сұрағымыз, жалпы осы мамандықты, осы саланы неліктен таңдадыңыз? Жалпы осы өрт сөндірушілердің мамандығы өте күрделі жұмыстардың бірі ғой. Оларға психологиялық тұрғыдан көмек беру оңай шаруа емес дегендей. Мектеп жасынан бастап орта білімді ала, өзімнің психолог маман болатынымды білдім. Демек, өзімнің арманым болатын. Дәлірек айтқанда, өзімді экстремалды психолог ретінде көрдім. Жоғары білімді ала тұра, дипломды қорған кезде, дипломдық жұмысының тақырыбы да өрт сөндірушілерді, құтқарушылардың психологиялық көмек көрсету, психологтың рөлі деген тақырып болатын. Сондықтан мен экстремалды психолог ретінде өзімді мектеп жасынан көрдім. Осы саланы таңдағаныма еш өкінбеймін. Тамаша. Енді біз бәріміз білеміз, психологияда адамдар өз төрт типке бөлінеді, соның қайсысы көбінесе өрт сөндірушілер қызметіне келеді? Адам темпераменті төрт типке бөлінсе де, құтқарушының лауазымда құтқарушының өрт сөндірушінің қызметін барлық типте атқара алады. Бірақ дәлірек айтсақ, ең жиі кездесетін ол сангвиник және холерик. Солай айтуға болады. Онда қандай да бір не бар ма? Түсінік бар ма? Ерекшелігі? Әрине, темперамент типі холерик, ол өте шапшаң, сезімтал, көңіл күй көтеріңкі, өте батыл, жігерлі адам. Пантомимикасы, мимикасы бай болып келеді. Және де топпен, адамдармен қатынастағы жұмысты жақсы көреді. Бір істі бастаса, аяғына дейін орындайды. Бұл өрт сөндірушінің кәсіби қызметтеріне, оның мінезіне сай келетін темперамент типі. Және де сангвиник, оларда екеуі бірге ұқсас, бірақ сангвиник холерикке қарағанда ол тез өкеліп қалса, тез суып кетеді. Сондай адам болды. Өте батыл, шапшаң, жұмысында аяғына дейін аяқтайды, и адамдармен қарым-қатынасқа түскенде өте ашық, жарқын жүзді болып келеді сангвиник. Осындай типтер енді өрт сөндірушілердің арасында жиі кездеседі деп ойлаймын. Сіз енді тек психолог болатыныңызды ғана емес, осы ақпараттардың барлығын мектеп жасынан білетін адам сияқты айтып отырсыз, енді риза болдым. Енді осы өрт сөндіруші мамандығына жаңадан келіп жатқан, тәжірибе енді ғана жинап жатқан мамандарға психологиялық тұрғыдан қалай көмек бересіздер? Жаңадан келген қызметкерлер міндетті түрде үміткер ретінде психодиагностикалық тестілеуден өтеді бізде. Бұл диагностикадан өтуден кейін біз зерттеу шығарамыз. Зерттеу шығарғаннан кейін қорытынды болады. Бұл қорытында тұжырым жазылады. Өрт сөндіруші қызметіне сай келе ме, сай келмей ме, сондай болжам береміз. Ол болжамнан кейін ғана қызметкерлер жұмысқа қабылданады. Жаңа қызметкерлер, жас қызметкерлер міндетті түрде психодиагностикалық тестілеуден өтіп, одан кейін динамикалық байқау тобына өтеді. Динамикалық бақылау тобында жас қызметкерлердің қызметке бейімделу деңгейі бір жылға дейін бағытталады, зерттеледі, олардың қызметке бейімделуі, әріптестермен қарым-қатынасы, жұмысқа берілуі, жұмысқа деген төзімділігі, шыдамдылығы бәрін зерттеп, олармен жұмыс жасаймыз бөлек. Бір жылдың ішінде олар біздің бақылауымызда болады. Жалпы мынау өрт сөндірушілермен бірге жұмыс істеу жайлы айтсаңыз, олармен жұмыс істеудің қиындығы немесе басқа да бір қызықты жағдайлары болса? Өрт сөндірушілердің көбісі, олар жаңадан қызметкерлер, бұл неше түрлі жағдай болып жатады. Олар бірінші өрт сөндіруге немесе құтқару жұмысына шыққан кезде адамдардың қазасы болған жағдаймен соққыға келеді. Олармен ондай жағдаймен жиі кездеседі. Біздің жұмысымыз, біздің мақсатымыз психологиялық оңалту. Яғни одан кейін болған жағдайдан кейін ары қарай психотравматикалық жағдай болмасын деп адамның мінезінде, жалпы өзінде біз психологиялық түзету және психологиялық оңалту жұмысын жасаймыз. Ол бізде тренингі түрде өтеді, әңгімелесу түрде өтеді, диагностиканы да қосамыз. Жеке сұхбаттасу, сол арқылы психологиялық оңалту бөлмесінде біздің жұмыста психологиялық оңалту бөлмесі бар. Сонда арнайы психотерапия жұмыстары жүргізіледі. Міндетті түрде. Керемет. Енді мынау өрт сөндірушілердің өмірінде түрлі оқиғалар болады. Енді соның ішінде қатты бір психологиялық түрде соққы алып, жұмыстан бас тартып жатқан жандар болды ма? Ондай менің тәжірибемде ондай жан болған жоқ. Себебі міндетті түрде жаңа қызметкер қабылданды, иә, жаңағы біз этаптан бастасақ, қабылданды, одан кейін ол өз қызметіне кіріседі. Өз қызметіне кірісу барысында
міндет түрде оған бұрын тәжірибесі көп жұмыстағы қызметкер әріптесі тіркеледі. Яғни оның наставник ретінде, иә, сөйтіп айтуға болады. Одан жетекшісі болып, иә, дұрыс айтасыз. Жетекшісі тағайындалады, одан кейін біз жұмыс жасаймыз. Әрбір шыққан өрт немесе бала қаза табады, балалар қаза табады. Сондай жағдайларды біз психологиялық оңалту жұмысын жасаймыз. Соған байланысты, соның негізінде психологиялық оңалту жұмысының нәтижесінде бізде қызметкерлер ары қалай жұмысын жалғастырады. Қызметке бейімделеді, эмоционалды тұрақтанады, осыған байланысты. Ол психологиялық оңалту қанша уақыт алуы мүмкін? Психологиялық оңалту адамның өзіне байланысты, мінезіне байланысты, болған жағдайдың көлеміне байланысты. Мүмкін қаншама адам қаза тапқан шығар. Мүмкін балалардың мәйітін шығарған шығар. Оны тек қана жеке қарастырамыз, және де адамның өзіне байланысты. Қаншалықты ол сезімтал. Қатты қабылдап қалды ма өзіне, немесе тез оңалып, психологиялық көмек алып, одан кейін жұмысын жалғастыра ала ма. Сол адамның өзіне қарай, оған уже психотерапевт жұмыстары жүргізіледі. Сосын сіздер жаңағы өрт оқиғасы болған жерде жүресіздер ғой бірге. Сол жерде тек қызметкерлерді ғана емес, басқа тұрғындар да бар, мысалы. Әрине. Қандай да бір төтенше жағдай болған кезде, өрт немесе адамдардың қаза табуы, автомобильді авария дейміз, соған біз де шығамыз. Егер де адамдардың қазасы болса, немесе қаншама адамдар қаза тапса, біздің жұмысымыз міндетті түрде біз экстремалды психолог болған соң біз шығамыз психологиялық көмек көрсетуге. Онда тек қана біздің қызметкерлер емес, сонымен қатар зардап шеккен адамдарға ғана. Даже соңғы рет республика көшесі бойынша өрт болды, білесіздер, иә? Онда 5 адам қаза тапты. Ол кездерде біз шықтық. Біздің міндетіміз ол жерде болу. Онда тек қана зардап шеккен адамдарға емес, олардың туыстарына да, олардың көршілеріне, адамдарына, сол үйде тұратын жалпы көршілерге де біз көмегімізді көрсетеміз. Но жақсы, керемет. Яғни қарапайым адамдарға да шошынып қалса, үрейленіп қалса, тыныштандыру жұмыстарын жүргізесіздер. Әрине. Енді мынау көп деген оқыс оқиғалардың жиі орын алатыны ол үйдегі өрт. Осы үйдегі өрт шыққан жағдайда адам өз өзін қалай ұстау керек, жалпы психологиялық тұрғыда? Әрине, өрт шыққан жағдайда ең бастысы міндетті түрде дүрлікпей 101 телефонына шалу қажет. 101 телефоны ол өртке қарсы қызметтің телефоны, өртке қарсы қызметінің қызметкерлері келуге дейін, оған дейін өз күшімен өртті сөндіруге болады. Бірақ міндетті түрде өрттің көлемін бақылау керек. Егер де пеште қалып қойған астан өрт пайда болса, немесе балалар сіріңкемен ойнап жатса да пайда болған өрт болса, онда өз қолымен ол су шашып, қалың көрпе жауып, қалың көрпемен желбіретіп, сол сияқты өшіруге болады. Бірақ өрт көлемі өте күрделі болса, міндетті түрде үйден шығып, уже жаңағы пәтерден шығып кету керек. Өрт сөндірушіні қарсы алу керек. Егер де подъезде түтін болса, мысалы, үй жанып жатқан жоқ, подъезде ондай да болады, міндетті түрде есікті жауып алып, балконның есіктерін ашып қою керек. Енді мынау өрт сөндірушілердің кейбіреуі іштегі психологиялық шошыну үрейін айтпауы да мүмкін. Ондай жағдайда қалай ашасыздар осыны? Әрине, барлық қызметкерлер және біздің қызметкерлердің көбі ер адам болғаннан кейін, ер адамдар психологқа ашыла бермейді, оны білеміз, иә. Демек, біз және де психологиялық көмек мәжбүрленбейді ешқашан да, иә. Ол адамның қалауымен болу керек. Сондықтан сұхбат арқылы, сөйлесу арқылы, қандай да бір сұрақтар қою арқылы адамға психологиялық көмек қажет болса, міндетті түрде ол ашылады. Тек қана адамның жолын табу керек. Адамға жол табу керек, адамның сөзін табу керек, көңілін табу керек. Тамаша. Енді осы саламен айналысып бастағанда, басында тәжірибе жинап жүрген уақыттарда бір белгілі бір қиындықтар болды ма өзіңізде? Әрине, жас маман болғаннан кейін мен өзім осы өртке қарсы қызметінде қызмет еткеніме 13 жыл кетті, иә, 12 жыл болды қаңтар айында. Әрине болды. Мен өзім жас маман болған соң бірінші төтенше жағдайға шығу барысында қорқып үрейлендім. Өзім қазір осы жағдайды еске алсам, қазір тура есімде. Қорқып барғаным, қалай көмектесем, көмек қолымнан келмесе екен, не істеймін? Мен психологпын ғой, мен өзімді ұстауым керек деген. Сондай сезім болды, сондай ойлар да болды. Бірақ менің наставник жаңа айтқандай, жетекшім болды, иә, жетекшім екеуміз шықтық бұндай төтенше жағдайға. Сондықтан
басқа тәжірибесі мол адамның қасында ондай сезімдер, ондай ойлар мазаламайды. Сондықтан бәрі тәжірибе жөнінде, сондықтан тәжірибе мол, қазір есіме түскен кезде уже ондай ой мазаламайды. Енді бірінші жас маман болдым деп жатсыз ғой, енді қазір біздің көзімізше жас маман болдым деп жатсыз ғой, қазір біздің көзімізше де жас маманға ұқсайсыз енді. Рахмет. Енді сіздерге тілейтінім, сіздерде төтенше жағдай ешқашан болмасын, тек қана алдын ала сақтандыру жұмыстарымен ғана айналыса беріңіздер. Атыңыз айтқандай, меруерт тастай жарқырап, мәрмәр тастай жарқырап, жүре беріңіз жарқырап. Енді рахмет сіздерге. Жұмыстарыңыз өнімді болсын. Рахмет сізге, студиямызға ұйқыңызды бөліп осындай сүбелі сұхбат жүргізгеніңізге. Оқасы жоқ, рахмет сіздерге. Құрметті көрермен, біздің бағдарламамыз әрі қарай жалғастық. Алда айтылар көп деген пайдалы ақпаратымыз бар, сондықтан бізбен бірге болыңыздар. Қасиетті Рамазан айында сансыз сауапқа ие болу мақсатында ораза ұстап жүргенімізге де біраз уақыт болып қалды. Енді түсінбейтіндер ойлайтын шығар, бізді ашығып, неменесіне әлсіреп, денсаулығы сыр беріп жүрген шығар деп. Енді негізінде барлығы керісінше. Енді Еркеғали, саған қараған адам бірден сөйтіп ойлауы мүмкін. Ойнап айтамын, әзіл, бәрі әзіл. Бірақ шынымен де осы ашығудың өз пайдасы көп. Мәселен, саған айтып өтейін. Рамазан айында ораза тұту арқылы сіз артық салмақтан арыласыз. Ішкі зат алмасу процесі түзеледі. Рацион қалыптасады. Оның үстіне мынау асқазан, ішек жолдары тазарады. Енді тағысын тағы көп айта берсең, тіпті десең, мынау бетіміздің әлемі болуы, әрленіп тұруы дейікші, соның бәрі мынау асқазан жұмысымен тығыз байланысты. Сондықтан да осы аштықпен емдеу тәсілі бар. Оны кәнігі профилактикалық тәсіл ретінде пайдаланады. Ашығу адам денсаулығына әсте пайдалы, тіпті бұл кей кезде ем ретінде қолданылады. Оны бірақ дәрігердің қатан бақылауында жүргізеді. Ал ораза кезіндегі ашығу тіптен бөлек, сауабын айтпағанда сауығыға деген үлесі көлгөсір. Алғашқы 5 күнде негізінен кішкене адамның басы ауырып, жүрегі айнып, сондай бір шаршаңқырау, әлсіреу деген белгілері болады. Ал 7-ші күннен бастап 15-ші күнге дейін ол уже тұрақтана бастайды. Аутилизм процесі жүректе жаңағы ағзада өзін өзі тазарту. Қазіргі кезде көбіне айтыватыр ғой, детокстер. Детокс, яғни ағза өз-өзін тазарта бастайды. Артық астан арылған жанның бет қан тамырларына қан жүгіріп, адам жүзі жайланып нұрлана түседі. Жыл бойы жиналған артық керексіз заттар өздігінен ыдырай бастайды. Асқазан шек жолдарындағы бөлінетін сөлдердің сапасы мен құрамы жақсарады. Өйткені бізде көптеген адамдарда сөлдің мөлшері или азаяды, или оның құрамы дұрыс болмайды. Кейбір ферменттер жеткіліксіз болады, мысалы, ұйқы безінің да ферменттері жеткіліксіз болады. Осы ораза кезінде солардың өзін-өзі ағзаны тазартып, 15 күннің ішінде. Сосын кейін жаңағы сөлдің сапасы, құрамы жақсарады. Кейбір адамдар айтады ғой, осы меған ана тағам жақпайды, мына тағам жақпайды деп. Оразадан кейін олар керісінше жаңағы тағамдарды біртіндеп қабылдай бастайды. Күні бойы аш жүріп, ақшам кіргенде асқазанға ауыртпалық салудың керек жоқ. Барынша сабыр сақтап, барлығын өз ретімен қолданған жөн. Дәрігерлер бұлай тамақтанғанды дұрыс деп санайды. Ауыз ашқан адам алдымен су мен құрмадан бастайды. Одан соң 15 минут үзіліс жариялаған дұрыс. Кейін ыстық тағам тұтынып, артынша көкөністен жасалған салаттар жеу керек. Тағы да 10-15 минут ем алып, тәтті десертпен шай ішкен абзал. Сәресін тұтынар алдың 30 минут бұрын су ішу керек, одан соң ыстық тағам тұтынған дұрыс. Нақтырақ айтқанда етті көп жеу керек. Ас жақсы қорытылу үшін көкөністер жеп, артынша шай ішіп ауыз бекітуге болады. Құрметті сәтті күн болсын көрермендері. Бізге берілген уақыт осымен тәмәм. Қош, амандықта болайық. Иә, келесі бағдарламамызды үзбей көріп жүріңіздер. Жұмыстарыңыз жеңіл әрі өнімді болсын.